Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздермен аузыңызға салсаңыз еритін, шайнамай жұтатын өте жұмсақ, нәзік творожный пирогтың рецептімен бөлісетін боламын. Қажетті заттарды описание бөліміне қалдырып кетемін. Менімен бірге сіздер жасап көріңіздер. Ең алдымен біз творожный массамызды дайындап аламыз. Оған творогымызды және жұмыртқамызды, құмшекерімізді саламыз. Оның үстінен қаймағымызды салып, миксерменен жақсылап, бір келкі масса болғанша миксерлеп шығамыз. Бізде осындай сұйықтықта болуы қажет. Келесі қамырымызды дайындаймыз. Бізге қажетті ұнымызды ыдысымызға салып аламыз. Және міндетті түрде морозильникте тұрған сары майымызды теркамыздан өткізіп шығамыз. Оның үстіне құмшекерімізді және разрыхителімізді саламыз. Бір жұмыртқамызды салып, қолымызбенен қамырымызды жасаймыз. Қамыр елеуді қажет етпейді, жай ғана барлығын араластырып шығамыз. Бізде осындай песочный қамыр пайда болуы қажет. Енді оны пергамент қағазымызға саламыз және қолымызбенен формамызды шығарып аламыз. Оның үстінен дайын болған массамызды құямыз және пешімізге 220 градуста жарты сағат пісіріп аламыз. Бетіне әсемдеу үшін осылай шие немесе клубника, малина қолдансаңыздар болады достар. Бізде жарты сағат өтті, оза жан жағы қызарып піскенше пісіріп аламыз. Қараңыздар достар, өте жұмсақ, нәзік болып шықты. Сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер. Менің арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға